Басшылық айтқасын амалсыз сайлауға барғандар да, сайлауға ұзыннан қойғандар да арнаға жазылып пікір қалдыр. Мал монологын бастайды. Жаңа Қазақстанның жаңа сайлауы осы ма сонда? Сайлаушы емес, сайқымазақ қой мыналарың. Бір апам адыраспанын тұтатып далақтап жүр. 30 жылда басынан шіріген жүйені өзгерту үшін 100 тонна адыраспан жақсаң да көмектеспейді. Аты шықпағандардың енді осылай диванның құйрығына желімдеп жүруі қалды ма? Әлде тасбақа болып киінсем талайды таңдай қақтырам деймекен мына қырттарың. Не керек, барыстың бейнесінде көрінген талай малдан әлеуметтік желіде көз сүрінді ғой. Шешінген судан емес, сайлаудан тайынбас дегендері де табылды. Бұлар кездейсоқ осылай киінт дейсің бе? Әрине жоқ. Жұрт назарын аударудың ең арзан, жиіркенішті жолын таңдаған биліктің құйтырқы әрекеті бұл. Гу оларды талқылап чаттарға таратып жатқанда, мына жақта бума бюллетенді жәшікке қылғытқан шолақ белсенділер жұмысына кірісті. Жемқорлық жеңіледі, уақыт келгендік. Көзді бадырайтып қойып, бір адам бірнеше учаскеге барып, дауыс бергенде де ешкім былқ етпеді. Шымкентте тіпті сайлаудың қорытынды хаттамасын бір күн бұрын жазып қойған пысықайлардың да әрекеті әшкере болды. Сау адамды жынды қылатын сайлау болды ғой. Есекке қандай көркем ертоқым салсаң да ат болмайды. Сол секілді жаңа Қазақстан деп қанша жерден жалаулатқан мен өз боғына өз батқан ел мына сиқымен қалай дамиды. Назарбаев қазір ауылда шекеден қалмайтын шалдардай болды ғой. Әйтеуір қай сайлауда болсын жібермейді. Көзі тірісінде нұрсызданып, аманатқа айналған паразит партияға дауыс берді мекен. Әлде бәріне қарсым дегенді белгіледі мекен, өзі білсін. Бірақ сұраққа жауап беруге жарамаған бұл жолға сөз шығындаудың өзі артық болар. Нұрсұлтан мырза, қауіпсіздік кеңесіне неге кетіп қалдыңыз? Протест кезінде қауіпсіздік кеңесіне неге кеттіңіз? Бір ай бойына уәдені үйіп төккен депутаттардың енді не бітірерін көрейік. Өтірігін халыққа жұтқызған жылпостардың жаттанды жауабы әрдайым дайын ғой. Екі ортада елпіл деген елге обал. 30 жылда оңалар деген ойға омалғандар оңашада қалғанда сәл ойланса екен. Халық билікке емес, билік халыққа жалынышты болуы тиіс. Малдың айтары алда. Арнаға жазыл, чаттарға тарат.